офлайндықтардың бір жақсы жері осы ғой, өзім ертіп жүрем, бәрі жеткізіп. Өйткені бір жерде істеп тұрғаннан кейін білмейді ғой, товарды қай жерден алу керек, қай жерде арзан, қалай сөйлесу керек адамдармен, товар алатын адамдармен деген сияқты. Сосын құпияларымен бірақ бөлісіп ынтыласып жатқанымыз нәтиже шығарды ғой. Иншалла нәтиже шығып жатыр. Қазір байсапта жүрміз. Қиын болатын шығар, дәу байсап Қытаймен территориясы сияқты. Соның ішінде бірақ қана таға іздеу деген. Қазір оказывается бүкіл магазиндерде бар екен. Басы 16 жаста мақсап жасап заказ алып бір емес, түстен кейін даже сразу кешкісін жазып тұр ғой, заказ түсті деп. Неше сағаттан кейін түсті? Сағат 5-те түсті, представляете? 4-те салды ғой заказ. Бір сағатта түскен ғой заказ, ойлаңыздаршы. Көрдің ба, осы тауарларды көр, осы жерде арзан, бір штук алсаң да оптың бағамен береді. Телефон нөмерлерін алып ал. Мынау жақсы өтеді. Мынау суретке түсіріп алшы қазір. Салынып қалады. Тауарлар көріп. И мынау жақсы өтеді. Кішкентай бар екен. Кішкентай. Иә, екеуі де бар. Екеуіне сақ қоясың ғой. Жақсы арзан бутиктердің барлығын көрсетіп жүрмін. Заказын саламыз. Базарға бірінші рет тауарыз деп келіп жатыр. Бұрын сатып алуға келеді екен, енді бүгін өзі сатуға, тауар алып сатуға келіп жатыр. Саяжан қалай болып жатыр? Базарға нешінші рет келдің дейсің? Бірінші рет. Қалай базарда сен ойлағандай ма екен? Жоқ, өте көп товар, өте көп. Басым айналып тұр дейсің. Майлдерде товар сататын адамдар бар ма екен? Өте олар көп. Каждый метрда бағаларын салыстырғанда кейбір товары бар 8 мыңдыққа бар, ал қазір Қытайда 2 мыңдыққа алуға болады. Базарда арзан деген жем тіреседі ғой. Қандай папкасы сын атыңыз? Саяжан. Штрих-кодтарыңды жіберіп бересің. Мынандай немен жасайды упаковканы. Штрих-кодтарыңды жібересің. Штрих-кодтарың қайда? Қандай жіберемін? Ха? Саламатсыздар ма, бүгін өз нәтижеммен бөлісім келеді. Кеше сағат 4-терде маған Қымбат апай тапсырма берген еді, товар сал деп жүкте деп. Содан соң мен товар жүктеген соң ровно 1 сағаттан соң маған уже заказ түсті. Неше десеңіз 4 заказ түсті. 4 заказы өзі 37 мыңға шықты бүкілі. Сол бүгін енді Байсатқа келіп, Еланға келіп, өз товарымды іздеп, баркодын шығарып, доставкаға беріп, сол басында өзім қорыққан едім, то что маған заказ түспейді деп, бірақ Аллаға шүкір, алдағыда бір айда уже 500 мыңға шығарамын деп сенімді болып отырмын. Бастаңыздар, бүгін мен нәтижеге жеттім, сіздер де жеттіңіздер соған, сіздерге сәттілік тілеймін.